Қандастарымыз арасында кәсіпқой сәулетшілер көбейіп келеді. Мәселен, Елорданың алғашқы қалыптасу жылдары ғимараттардың 10%-ке жетер-жетпесі ғана отандық мамандар қолынан шығатын. Ал қазір құрылыстың 70-80% жерлестеріміздің қатысуымен жүреді. Соған сәйкес ерекше үлгідегі, креативті шешімдегі және ұлттық өрнегі бар нысандар қатары артып жатыр. Елордадағы әрбір ғимарат жеке дара бренд. Бізге берген сұхбатында танымал сарапшылардың бірі осылай деген болатын. Келіспеске амал жоқ. Өйткені астанамыздың қалыптасуына әлемнің мен деген сәулетшілері қатысты. Және әр қайсысы өзіндік қолтаңба қалдырды. Тәуелсіз елдің елордасы көргенді елітіп қана қоймай, ертеңгі күнге үміт сыйлайтын және жігерлендіретін жасампаз қалаға айналуы тиіс деді елбасы. Бұл жай ғана тілек емес, нақты талап еді. Және қала құрылысына қатысқан әр сәулетші осы талаптан шығуға талпынғаны көрініп тұр. Бина санки тирен жолдарына параллель. Елордадағы ғимараттар өзіндік ерекше болуы керек және бір-бірімен үйлесімде табуы тиіс. Бұндай талаптан шығу оңай еместігі анық. Соған қарамастан біз әлемдік сәулет өнеріндегі ең соңғы технологияларды әкелуге тырыстық. Елорданың қатаң климаты және орналасқан жері ерекше назарға алынды. Расымен де, астанамыздың жері жазық желі, қатты жазы, ыстық ал қысы суық. Соған қарамастан Сарыарқа төрінен әлемдік деңгейдегі қаланы көтере алдық. Бұл эмоциядан шыққан сөз емес, нақты негіздемесі бар дерек. Тіпті сонау 1999 жылы ЮНЕСКО шешімімен Елорда әлем қаласы атанған болатын. Одан бері құрылыс қарқыны және ерекше сәулеті бойынша талай рекордтарды жаңартты. Бір қуанарлығы осының арқасында өзіміздің, яғни отандық сәулетшілер толқыны қалыптасып үлгерді. Қазір елордадағы ғимараттардың басым бөлігін қазақстандық қыз-жігіттер жасайды. Біліктілік, технология және креативті шешім тұрғысынан шетелдік мамандардан асып түспесе кем емес. Біз ана конкурстан отқанда бізге жаңа біз жобаны жасадық, жаңа эскизник проект дейді. Новый сосын жаңа жұмыс проект, рабочий проект дедік. Оны бұлайғанда өте қиын. Айтып отырмын ғой, формалы бәрін, жаңа бәрін сәулет жағынан архитектурный часть дейді, конструктивный часть бәрін істедік қой, өзім істедік. Біздің фирмада бәрі сәулетшілер, конструкторлар бір жағыз адам істемейді. 20-30 адам бәрі қосылып істеді. Толыбатқан проблеманы бәрін шештік. Отандық сәулетшілер Елорда құрылысына әлі де аянбай еңбектеніп жатыр. Әсіресе ұлттық нақыштағы ғимараттар санын арттырсақ дейді. Өйткені бізде франциялық, англиялық, барселоналық, тіпті веналық кварталдар бар. Енді қазақ орамын салып құрылыс саласындағы өзіндік бренд ретінде қалыптастыруды армандай. Бұған қоса қазір әлемдік сәулет өнері таза экология және жасыл технология бағытына бұрылып барады. Отандық мамандар да осы көштен қалмай баламалы қуат көздеріне негізделген нысандар құрылысына басымдық беріп жатқандарын айтады. Аслан Қаженов, Бақытбек Нұртаев, Хабар 24, Нұр-Сұлтан.